соңғы тәулікте қазақстан бойынша коронавирус инфекциясын 9122 адам жұқтырды сегіз өңір қызыл аймақта елордада эпид ахуал ушығып тұр бас шаһарда бір тәулікте 5000-нан астам жағдай тіркелді алматыда 1200ден астам адам індет жұқтырған қарағанды облысы мен шымкент қаласында вирус дендеп барады қызылорда облысында 268, атырау өңірінде 243, ақтөбе облысында 225 адамнан ауру белгісі анықталды салыстырмалы түрде алатын болсақ өзге өңірлерде жағдай біршама тұрақты десе де дәрігерлер сақтық шараларына баса мән беру керектігін ескертіп отыр